Қайырлы күн, 7-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Excel оқулығының 8-ші бөлімін түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде Healthy Habits тақырыбы. Бұл жерде біз денсаулыққа пайдалы тағамдар жайында бөліммен танысатын боламыз. Бірінші жаттығу Listen and Repeat. Яғни бірінші жаттығуда бізде тапсырма жоқ жазатын, просто тыңдаймыз және қайталаймыз. Listen and Repeat дейді. Келесі екінші жаттығу Exercise 2. What should or shouldn't we do to have a healthy lifestyle? Look at the pictures in exercise 1 and say. Яғни біз бұл жерде екінші тапсырмада не істеуіміз керек, яғни біз салауатты өмір салтын ұстану үшін не істемеуіміз керек деді. Look at the pictures. Бірінші жаттығудағы суреттерге қарап айт дейді, яғни біз бұл жерде do's дейді. Бұл жерде суретке мұқият қарасақ, екі бағанаға бөліп қойған, do's деген істейтін іс-әрекеттер, don'ts деген істеуге болмайтын іс-әрекеттер, Ендеше кеттік, we should have a hobby. Біздің хоббиіміз болуы керек дейді. Екінші, we shouldn't surf the internet for too long. Біз интернетті көп уақыт бойы қолданып отырмауымыз керек. Үшінші, we should drink plenty of water. Біз минералды су ішуіміз керек. We shouldn't play video games too often. Біз видео ойындарын өте жиі ойнамауымыз керек дейді. We should do a physical activity. Біз яғни физический жаттығулар жасауымыз керек дейді. Келесі, we shouldn't eat late at night. Біз түнде кеш тамақ жемеуіміз керек дейді. We should eat fruit and vegetables. Біз фруктыларды және овощтарды көп жеуіміз керек дейді. We shouldn't watch too much TV. Біз теледидарды көп көрмеуіміз керек дейді, Дәл осылай екінші тапсырманы жазып аламыз оқушылар. Енді келесі үшінші жаттығу, 88-ші бет бірінші жаттығу. Look at the picture and read the title and the keywords. Яғни суретке қараймыз бұл жерде тапсырмада. Екі бағанаға бөлінген. Do's деген істеуге болатын іс-әрекеттер, don'ts деген істеуге болмайтын іс-әрекеттер. Енді бұл жерде бірінші тапсырмада бірнеше сөз тіркестер берілген екен. Alarm goes off деген будильник шырылдау. Екінші, snooze for 5 more minutes. Тағы 5 минутқа кейінге қалдыру. Яғни сосын істейм деген, Келесі, feel sleepy, ұйқы келу. Want to sleep in, ұзақ ұйықтағың келу. Suffer from stress, стресстен зардап шегу. Switch off your gadgets, гаджетіңді өшіру. Follow your dreams, арманыңның соңынан еру. Дәл осылай жазамыз оқушылар. Бұл жерде бізде орындайтын тапсырма жоқ, просто сендерге осы сөздер түсінікті болу үшін аудармасын жазып қойдым. Келесі екінші жаттығу, what do you think the text is about? Сен не ойлайсың, текст не туралы дейді, Listen and read to find out. Тыңдаймыз және оқимыз тексті. Бұл жерде енді екінші жаттығуда I think the text is about how much sleep teenagers need and the negative effects of not getting enough. Яғни бұл жерде менің ойымша бұл текст дейді қазіргі таңдағы жасөспірімдердің көп ұйқысы жайында және де оның салдарлары, яғни кері әсері жайында айтылған деп ойлаймын деп жаздық. Келесі үшінші жаттығу exercise 3, read the text again and make statements 1 till 6 as true or false. Correct the false sentences. Яғни бұл жерде текст оқимыз, live the dream дейді, sleep more деген тексті оқимыз және де осындағы сөйлемдерді дұрыс еместігін табамыз. Егер дұрыс емес сөйлем болса, оны дұрыстаймыз. Бірінші, teenagers think they get enough sleep. It's false. They are trying to get a little more. Келесі екінші, teenagers have the same sleeping habits as adults. False. They feel sleepy later and they'll take longer to wake up. The third, sleep protects you from loneliness. It's true. The fourth, sleeping less can improve your diet. It's false. It can harm your diet and make more unhealthy food to keep you awake. This fifth, technology can stop you from sleeping. It's true. It's a good idea to keep the same bedtime. It's true.
Осымен үшінші жаттығу аяқталды. Келесі төртінші жаттығу. Who is the article for? Бұл мақала кімге арналған дейді. What is the author's purpose? To enchant, to inform, and to persuade. The articles for teenagers. Бұл мақала жасөспірімдерге арналған. As it addresses the readers as you describe the teenagers' experience and gives advice relevant to teenagers. It has a lot of information about sleep pattern in teenagers, but it is also written to persuade them to change their routines to get enough sleep at night. Осылай жауап берсек болады. Осымен оқушылар біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта 89-90 беттер түсіндіріп беретін боламын.